Жыл бастан бері он өз-өзіне қол жұмсау жағдайы тіркелген, сондықтан қаланың бас педагогы психологиялық жағдайды жақсарту үшін арнайы орталық құрылғанын айтады. Қазір жобаны жүзеге асыру бағытында жұмыс жүргізіліп жатыр. Суицид балалардың арасындағы буллинг, ерте жүктілік сияқты өте өзекті мәселелер көп. Бұның түп тамыры әрбір баламен тәрбие жұмысымен қатар баланың эмоционалдық жай-күйін зерттеп алдын алу үшін психологиялық қызметті жақсарту деп білеміз. Сондықтан да қалада психологиялық қолдау орталығы ашу жөнінде әкімнің арнайы қаулысы қол қойылды. Қазіргі уақытта психологиялық орталықтың штаттық кестесін бекіту, қызметкерлер құрамын қалыптастыру бойынша жұмыс жүргізілуде. Ал бірінші сыныпқа биыл 26 мыңнан аса баланы қабылдау жоспарланған. Дегенмен қазірге дейін оның тек 25201-і білім ұясына құжаттарын тапсырған. Оның басым бөлігі мемлекеттік мектептерде оқиды. Атап айтқанда, мемлекеттік мектепке 17640 бала тіркелген, оның көрсеткіші 70% құрайды. Жекеменшік мектепке 7561 бала құжат тапсырған. Ол 30% құрайды. Осы жылы 13 мектеп бір ауысымға өтеді деп көзделген, дегенмен жыл сайын бала санының артуына байланысты жүктеме жоғары. Әсіресе көпқабатты тұрғын үй шоғырланған аймақта білім беру ұйымдары артық бала қабылдауға мәжбүр, тіпті үш ауысымға өту қаупі бар, дейді басқарма басшысы. Ішкі миграция процестері де өте белсенді түрде жүруде, сондықтан жыл сайын оқушы жасындағы балалар саны 8-9% өсіп отырады бізде. Сонымен бізде қазіргі уақытта 21 мектепте әлі күнге дейін оқушы толымдылығы жоғары болып отыр. Бұл болашақта үш ауысымды болып қалуы мүмкін мектептер жоқ, оқушы толымдылығы жоғары дегеніміз. Одан бөлек мына Түркістан облысынан қосылған 13 елді мекенде бізде мектеп жоқ деп айттық. Қазіргі уақытта бізде мынау осы 13 елді мекеннің 9-ында мектеп мәселесі жайлы мектептерді қолданысқа беру есебінен шешілетін болады. Айта кетейік, өткен оқу жылының қорытындысымен білім сапасы 5%-ға көтерілген. Сонымен қатар оқушыларды оқу құралымен қамтамасыз ету мақсатында 193977 дана кітапқа сұраныс жіберілген. Жоспар бойынша тапсырыс 25 тамызға дейін орындалуы керек. Әсел Мәлік, Давран Абдиев, Александр Крапивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.